Ассалаумағалейкум достар, сіздермен мен Сүйінбай Нұртөре. Достар, мен бүгінгі видеода мынау ауылда қайтып ойнайтын боламын. Достар, қараңыздар, мен мына жерде алдыңғы серияда мотоцикл жасадым ғой. Ал енді бұда қайтып мынау обновить етілді. Мынау қазір басқа, мына жақта қазір басқа заттар, мына жақта енді басқа зат жасауға болады, қараңыздар. Мынау не екенін білмеймін, бірақ мұны жасап көремін, достар. Мынау осы әр жетелеші өз үйлеріндегі сундуктардағы заттарға әр нәрсені салады, достар. Қараңыздаршы, мына ауылдың жанында не пайда болды? Қараңыздар, не пайда болған? Мынандай бір испытание пайда болды. Мына алмаз блоктан соғылған, мен осы алмаз блоктың барлығын сындырып алайын деген ғой. Міне қараңыз, менде алмаз кирка бар да, сындырып алайын дегенмін. Менде қараңыз, мынандай алмаз броня бар, ашын аяқ киім жоқ. Мына жаққа спавн пойнт қойып алайыншы. Міне достар, спавн пойнт қойдым. Енді мына жаққа, ах, достар, құлап қалдым мен. Броняны шешіп қойдым, құр броняның жаны кетіп қалады. Мына кирканы ұстап жүремін. Достар, мен мына киркам барлық зачаровать етілген ғой. Өте күшті ол зачаровать. Ах, достар, тура осыдан секіре алмай жатырмын. Не болды маған? Мен негізі паркурларды жақсы өтетінмін. Ух, міне өттім бәсе. Енді қайтыс спавн пойнт қойып алайын, өйткені заборлар өте кішкентай, олардан тез адам құлап қалады. Спавн пойнт жаздым. Ух, мына ағаштардан өтетін не? Өзі өтетін, қараңыз, мына ағаштар өте кішкентай. Ах, міне тура осы ағаштан құлап қалдым. Мына ағашқа секіру қиын ғой, достар. Мына ағаштар өте кішкентай өткен. Мына достар, мына ағаштардан өту өте қиын. Міне достар, енді мына жақта қайтып секіремін. Міне мына жақта ах, міне осыдан құлап қала бердім, достар. Мына ағаштардан секіру өте қиын ғой. Ух, мынаған секірдім. Енді мына жаққа, ух, секірдім. Енді қай жаққа? Е, мынау лестницаға секіру керек па? А, бұл лестницаға секіре аламын ба мен? Дай секіріп көрейік. А, секіре алмай қалдым, достар, мынау лестницаға. Енді қазір қайтып анау сол заборға жеткенге спавн пойнт қойып аламын, достар. Ах, қайтып құлап қалдым. Ах, достар, құлап қалдым, достар. Енді қазір мынадан өтемін. Ах, содан құлап қала беремін, не бәле? Заборлардан өту өте қиын. Мына жаққа секірдім енді. Мына жаққа спавн пойнт қояйыншы, тағы да құлап қаламын мен. Спавн пойнт қойдым. Ах, осы жақта пробел істемей қала береді, достар. Жақсы болды ғой мен спавн пойнт қойып алғаным. Достар, сосын осы жақта өтсе, мынандай бір приздар береді, мынандай сундуктар. Көзде сундуктар тұр, ол сундуктың ішінде күшті-күшті заттар бар. Сөз қараңыз, менде мынау мотоциклдің бензині бар. Ух, мынаған секірдім. Мынаған да секірдім. Мына жаққа енді спавн пойнт қойып алайыншы. Спавн пойнт қойдым. Енді мынаған секіремін. Ах, міне секіре алмай қалдым. Жақсы болды қойып алғаным. Ойланайыншы, спавн пойнт істемейді. Достар, мен қазір творческий қылып қайтып, мына үстіне шығып қайтып жалғастыратын боламын, достар. Міне достар, міне мен мына жаққа шықтым. Енді мынаған секірдім. Мынаған секір, мен мына жақтан секіре аламын ба, или спавн пойнт қояйын ба? Көрейікші. Ух, достар, секірдім. Мен мына жақта не бар сундукта? Достар, ана соға 2 шерсть керек еді, мен оны білем. Міне енді мына жақтан өтейік. Мына жақтан өту өте қиын ғой. Мына стекло өте кішкентай, мен стеклодан жасаған паркур сынады өте қатты жеп көремін, өйткені олар өте қиын. Оларды өтті өте қиын, достар. Міне мен қазір мынаны өтейін деп қалдым. Мынаусы енді оңай екен. Міне достар, қараңыз, міне мен енді қайтып мынаған, енді мен мынау келесі сұмдыққа жеттім. Енді мынау үшінші паркур не? Лабиринт сияқты ғой. Мынау лабиринт, мынау. Не бәле? Мынау тупик. Мына жақта туп, жоқ. Міне мен қайтып мынау келген жерге қайтып келіппін ғой. Енді қазір мынаны өтіп көрейінші былайына. Жоқ. Мына қазір енді қалай барамын енді? Не қарасаңшы. Мына не, мына жақта да қайтып тупик, достар. Мына лабиринт өте қиын ғой. Мына қарап көрейік. Ух, мына өттім лабиринт. Мына жақта екі угольный, екі тағы да блоктар и не бензин берді, достар. Енді мен кетіп мыналарды бүйтіп ауылға апарайын. Ух, міне достар, мен мына жаққа келдім. Міне менде мынау заттардың барлығы бар. Енді маған тек бір стекло ғана керек. Достар, енді қазір енді стеклоны қаяқтан аламын, достар? Қазір бұлар жетелердің үйлерін көрейін. Міне достар, бірінші мынау жетелдің үйін көрейік. Мына есігін аштым. Енді қазір кірейік. Бұның ішінде сундук бар ма бұл жетелде? Бұл жетелдің үйінде сундук жоқ екен. Сундук болғанда ғой. Мына жетелдердің үйлерінің оң жақта сундук бар. О, міне. Бұл жақта мына стеклянный панель. Бұл жақта не деп жазып тұр? Сундукты ашу үшін барлық адам лайк басып каналға тіркелу керек деп тұр. Бірақ бұл сундук өзімен өзі ашылып тұр, достар. Сонда сіздер мен каналыма тіркеліп қойғансыздар, достар, бірақ тағы да тіркеліңдер. Сіздер менің каналыма подписчик болғандықтан бұл сундук ашылды, достар. Мына заттарды алдым. Мына терезені қаққа лақтырамын, мына терезені мынау ортаға лақтырамын. Мына өзі не білем, машина бола ма білмеймін бірақ. Терезені лақтырдым. Енді мынау қаққа барады. Мынау мына жаққа келетін сияқты мынау. Мынау лақтырдым. Енді мынаны мына жаққа лақтырамын. Екі қап-қара блок бір-біріне ұқсайды екен, достар. Енді мынау қаққа, мынау қап-қара, ал бұл мына жаққа екен. Мынаны мына жаққа лақтырдым, міне. Мынау енді қазір мынау блокты мына жаққа лақтырамын. Лақтырдым. Енді мына екі шерсті лақтыру керек, достар. Мына енді екі оранжевый шерсть. Қазір, достар, бұны мен достар, қазір енді оранжевый шерсті қазір енді мен мына сундуктан аламын. Бірінші қазір бір команда жазайық, жаңбырды жоқ қылатын. Мынау енді жаңбыр жаумайды, достар. Погода өзгереді, міне достар, қараңыздар. Өзі ана жаңбыр жауғанын қойды. Міне енді мынаны ашам, мына бір шерсті алдым. Енді бұл шерсті алам да мынаған лақтырам. Енді тағы да шерсті лақтырам болды, достар. Сол шерсті лақтырам, сосын бір машина шығатын шығар. Достар, барлығын лақтырып мені лайк басыңдар бұл шығу үшін. Ол енді машина білмеймін не шығатынын, сол шығу үшін достар сіздер лайк басыңыздар. Сол кезде барып мен мынаның артын қараймын. Осының артында әртүрлі нәрсе шығады достар. Қазір мен оны енді көрейін не шығатынын. Лайк басыңыздар достар. Мынау машинаны қарасаңыздаршы достар. Достар, мынау машина жынды ғой, қарасаңыздаршы. Бастыққа лицаға қояйын, сосын қараңыздар мынау машина достар. Мынау машина өте күшті, сол үшін лайк басыңыздар достар. Достар, қараңыз, мынау машина өте күшті. Бүйтіп жынды айдалынады, бұрылады, мә. Күшті ғой, тез жүреді достар. Мынау машина өте күшті, қараңыз, бүйтіп тез жүреді. Уже мен мына көрдіңіздер ме, тез жүреді. Машинаның алдын қараңыздар, жынды иә. Бұрылып жатыр. Мынау алдында мынандай моторлар бар достар. Көрдіңіздер ме, өте жақсы. Достар, сіздермен болған мен Сүйінбай Нұртөре. Лайк басып каналға тіркеліңіздер. Барлықтарыңызға сау бол.